Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Өздеріңізге танымал әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Жеңіс Ысқақова. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң, Жеңіс ханым. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Енді қанша артыңыздан жүрдік шыны керек. Енді таң атпай алтыда тұрып эфирге келу енді оңай дүние. Оңай дүние емес. Енді өзім де эфирлерге таң атпай шығып жүрген кезде оны білемін. Сіздерді де аяйын, таңызбай. Бізді аяп келгеніңізге көп рахмет. Енді қымбатты көрермен, біздің студиямызға хабарласып, Жеңіс ханымға сұрақтарыңыз болса, қоюларыңызға болады, хабарласыңыздар. Біздің телефон нөміріміз 334-00-24. Осы нөмірге хабарласыңыздар. Төменде көрсетіліп тұр, және де біз сіздерді асыға күтеміз. Жалғыз маған ғана емес, мына екі жігіт қызбен жігіттерді қоюға болады. Жалпы ортаға салып, жалпы әңгімеге тартылыңыздар. Жалпы бізге ортаға салатын бір әңгіме керек көтерді. Ал енді әңгімемізді бастайық, шайдан алып отырыңыз. Рахмет. Антисептиктен сеуіп отырайық. Иә, енді бұл арамыз қашықтығы дұрыс қой, ара қашықтығы. Бұл енді біздің салтымыз, өйткені бұлсыз біз эфирді бастамаймыз. Дұрыс. Аяқталғанша 10 рет сеуіп отырамыз. Жеңіс ханым, енді әңгімемізді бастасақ, енді биыл Қазақ концертке 60 жыл. Енді осы орайда енді неше түрлі бір бағдарламалар, іс-шаралар жоспарланып жатқан шығар. Енді оған да сіздің үлесіңіз бар. Әрине. Осыны айтсаңыз. Әрине, бұл үлкен тарихи жаңағы жаңағы біздің өміріміздегі тарихи кезең, оқиға. Өйткені бұл 60 жылдың төңірегінде қаншама біздің тұлғаларымыз, қаншама біздің халық сүйген, халық сүйіп тыңдаған, халықтың еркесі, апаларымыз, ағаларымыз осы өмірін Қазақ концерттің қабырғасында өткізді. Е, мысалы үшін, бізде сол ағаларымыздың ізін басып, бүгінгі күні Қазақ концерт ұжымындамыз. Әрине, мына бүгінгі күні мына пандемия болмағанда, бүкіл әлемді осы бір індет жайламағанда, бұл мерекені дүбірлетіп, 40 күн тойлатып, бүкіл тіпті облыстарды, қалаларды, ауылдарды аралап, концерттік бағдарламамен жүріп, халықпен жүзбе-жүз кездесіп, сондай бір үлкен шараларменен атап өтуге болар еді, бірақ енді әттен қайтеміз енді. Осында жағдай болып тұр, өзіміздің көрерменімізге жете алмай қалдық. Дегенмен де сіздердің арқаларыңызда, осы телевизияның арқасында өзіміздің әндерімізді жолдап жатырмыз. Мына жақында ғана әлде де біз сіздермен жүз кездеспесек те, сіздермен біргеміз деген, біз біргеміз деген осы Қазақ концерт ұжымының ұраны ретінде бір бейне баян түсірдік. Ол жерде Алтынбек Қоразбай ағамыз бастаған, Жеңіс Сейдолұлы бүгінгі күні Қазақ концерттің ұжымының басшысы, барлығы осы бір расында да сол кезде бас қосып, тағы өзіміз шүйіркелесіп қалдық. Тіпті бір-бірімізге жақындай алмай қалдық, бір-бірімізді көре алмай қалдық. Сол клиптің арқасында алыс тұрсақ та жаңағыдай көзбен өз тірі көргенімізге қуандық. Расында да бұрын, қалайсың, амансың ба, не жаңалық дейтін едік. Қазір қалай, амансың ба, саулығын тілеймін, аман жүре берші дейтін болды. Жаңалықты да сұрамайтын болды. Жаңалықты да сұрамайтын болды. Басымыз аман болса, жаңалықтарымыз көп болады. Ал енді Жеңіс ханым, сол бейнебаянды қазір бәріміз болып бірге көрсек. Әрине. Бәрекелді, керемет. Керемет, денем тұршық кеттік адымғы дейді. Өте керемет бейне баян. Ең басы, біз барлығын жеңеміз, бірге жеңеміз. Бұл үндеттен бұйырса жақын арада құтылып өзіміздің қуанышты күндерімізге. Үйреншікті күнімізге алып, сол күнге жетейік. Керемет бейне баян, енді үндет деп жатырмыз, пандемия деп жатырмыз. Енді айта қойыңызшы, осы жалпы үндет сіздің өміріңізге қалай әсер етті? Бізде жанұямызбен ауырдық, бірақ енді құдай сақтап, бұндай бір қатты өкпеден кетпедік. Бұл пандемия адамның ана әлсіз жерлерінен ұстайды екен. Мен өзім кішкентайымнан гайморитім бар еді. Сол мұрындан ұстады, сол аузымыздан дәм кетіп қалды. Дәм сезбей. Дәм сезбей. Сол бір жарым екі айдай жүрдік. Әлде де алдайды сол дәммен десе. Бала шағамызбен бәріміз ауырдық, бірақ енді сосын жаңағы иммунитеттің жақсы болғандығынан жеңіп шықтық. Расында да сол өзіміздің сорпалатып, шайымыз, мед, лимон,
жалпы қойдың сорпасы аман қалдырды біз аман қалды. Расында да ертеңгі күніміз не болады деп менде жаман үрей болды. Сосын өз-өзімді жұбатып, сол Ұлы Отан соғысын кезінде де қарша борап тұрған оқтың астында жатқан ата-бабаларымызда арасында күліп, өмірінен күдерін үзбей, ауылдағы туған туысқандарынан айырылмай, күдерін үзбей, хатын жазып, ол хат жазып болғаннан кейін ол өмірден өтіп кетіп өліп қалды мүмкін еді, мысалы үшін. Соған да қарамастан сол соғысты жеңіп шықты ғой енді. Бұл да былай қарап отырсаңыз көзге көрінбейтін соғыс болды. Дұрыс айтасыз. Білмейміз. Қай жақтан жаңағы вирус кеп қалатын, сондықтан да өте ауыр жағдай. Бұл жерде ауру былай тұрсын, халықтың жағдайы төмендеп кетті, өйткені үйде отырып қалдық, жұмыс болмай қалды, табыс болмай қалды, табыс көзі жоқ. Кішігірім жаңағы мен сияқты, біз сияқты ертеңін ойлайтын кішкентайымызды біз үйреткен ертеңге жарты тапанамды қойып қой деген сияқты. Сондай кішкене кішігірім қолында жаңа қаржысы барлар әйтеуір өйтіп бүйтіп шықты. Жоқтары. Айлықтан айлыққа өмір сүріп жүрген қазақтардың жағдайы өте нашарлап кетті. Бірақ біздің әріптестеріміз, біздер сондай қолымыз бүкіл Қазақстанға енді әліміз келмейді, бірақ хабарға шыққан іздеп сондай жаңағы көмек сұрағандарға біздің әріптестеріміз, көздеріңіз көрдіңіздер әлеуметтік желіден де тынбай қол ұшын созған біздің әріптестеріміз бар, және де сол жұртқа көмектесемін деп жүріп өздері де ауырып қалғандар да бар, мысалы арамыздан кетіп те қалғандары бар. Сондықтан да тағы да айтатыным, үмітімізді үзбейміз, жақсы өмірімізге әрдайым біз сенімді болайық. Бұл да бір сын расында да, бірақ тағы да айтатыным, жаңағыдай қол ұсырып отыра бермей әрекет жасауымыз керек, әрқайсымыз. Тек обай мені келіп тоқтыр құтқарып қалады деуде қажеті жоқ. Жаңа сіздер құсап әрдайым шаралар. Сөзіңіз аузыңызда бізге хабарласқан көрмен бар екен. Сақтық шараларын ұстап жүр екен. Қайырлы таң. Саламатсыз ба, қайырлы таң? Қайырлы таң. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Біздің отырған сүйікті әртісімізге сұрақ емес, ана басқа орыс нелерін қарайсыз ғой, артистерін там. София Ротар, осылар там. Жақсы көрінеді ғой. Біздің қазақтың қыздарымыз еще лучше көрінеді ғой, осы соны көріп қарап қазір. Ешқандай сұрақ емес, жақсы, жақсы. В общем, біздің әртістеріміз лучше ғой, соны айтайын деген. Жақсы сөзіңіз. Жұмысқа кейін қарадында 134, 0024, ох, мына біздің нелер ғой, біздің әртістер ғой, жақсы әртістер. В общем, біз қуаныштымыз, біздің эстрадада осындай жарық жұлдыздар бар. Қартаймайтынымызға ма? Басқа жақтан шақырып, там, кімдерді. Концертке өзіміздікіне бару керек, тыңдау керек. Рахмет. Дұрыс айтасыз. Рахмет. Рахмет, рахмет. Бар болғаныңызға рахмет. Сізге рахмет. Сізге рахмет. Жақсы сөзіңізге рахмет. Сізге енді ақ ниетін білдіргісі келген ғой. Жақсы, жалпы адамдар күнін осында жақсы сөзден бастап, жақсы тілектен бастаса, өзіне де сол жақсылық қайтып келеді. Сондықтан да даже тіпті айтып жатады ғой, мынау ойымызды түзейік, тілімізді түзейік, ой түзеліп, тіз түзелсе, барлығы жаңағы өзіңізге жақсы болып қайтады. Сондықтан да тіпті баяғы ашаршылық заманда да Жеңіс ханым, кешіріңіз, сізге хабарласып жатқан адамдар өте көп. Қараңызшы, біздің студиямыздың телефоны дауыл болмай жатыр. Қайырлы таң, тағы да бір көрерменіміз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Есіміңіз кім болады? Алматы канал, осы Алматы халықтың, Алматы елінің қуанышты жүргізушілері айналып кетейін. Жақсы жүргізесіңдер. Рахмет. Сосын мына біздің көріп отқан сондай жүрегімізден сондай мейірімді, халыққа сағымды, сағынышты, мына Жеңіс Сықақова сіңілімді көріп отырмын. Рахмет. Айналайын, сондай адалсын, сондай берекелісін, әнін өзіне, сөз ұстамының өзіне, мәдениеттігін өзіне, саған қарап елдің бәрі сондай түзеліп, сенің білім алып, сондай жақсы жағынан көрініп жүрсін.
мерейін үстен болсын, әрдайым осындай бейке шыға бер жаным. Амин. Сенің көргенде, сенің әнінде іш қандай жаққа жібермей осы естіп тыңдай отырамыз. Рахмет. Көптен бер көрген жоқ. Есіміңіз кім болады соны мен есімім. Бір концертімді көріп халыққа шықсаңыз. Рахмет. Апамыздың есімін білмедік енді. Аман болыңыз. Иә, сол Аллах тағала бізді сіздермен жүздесіп әнімізді орындауға нәсіп етсін. Енді әнімізді тыңдаймыз деп отырмын. Бір шумақ айтып берейінші сіздерге. Айтып жүріңіз. Сәлем саған менің жас шағым, ару қалам армандастарым. Түн оттарыңнан, гүл шоқтарыңнан мен алғашқы әнім бастадым. Өйтіп сәлем десіп қояйық. Уақытымызда тығыз, өз мәресіне жетіп қалды. Сол сәтте қысқа нұсқа үш сөзбен тілегіңізді білдірсеңіз көрерменге. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Ең бастысы еліміз аман болсын. Саулықтарыңызды тілеймін, денсаулықтарыңызды тілейміз, отбасыңызда тек береке, бірлік болсын. Қандай қиын заманда да бәріміз бірге болайық, ауыз біршілігіміз бізді тастап кетпесін. Әумін, айтқан сезін. Бәрекелді, құрметті көрермен, енді Жеңіс ханымды біз келесі бағдарламаға міндетті түрде шақырамыз. Сіздерге... Тек қана келсеңіз болды. Иә, келсеңіз болды. Сіздер үшін осындай тосын сый тағы да болсын. Ал біз енді бағдарламамызды аяқтаймыз. Сіздермен қоштаспаймыз. Тек қана келесі көріскенше дейміз. Иә, арнамыз қосулы болсын. Біз кезекті әріптестерімізге береміз. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.